Ассалаумағалейкум, құрметті оқырмандар! Өткен стористерде көрсетіп жатқан каналдың статистикасын көрсетіп жіберейін. Осы кезге дейін 3-4 күннің ішінде 1,4 миллион просмотр жинады, 90 мың сағат және 30 мың подписчик болды қазірге дейін. Бұған дейін 3200 подписчик еді. Қазір, мінекей, 656 доллар төленді. Оған дейін, мінекей, монетизация қосылып тұрды. Міне, 21-і салам, 23-і салам и 24-інде салған кезде уже үш видеомен просмотр жинап кетті жақсы. Мінекей, 25-і күні 183 доллар. Осы төрт видеомен біраз просмотр жинады, сосын миллионға кеткен болатын. Сосын, мінекей, 26 март күні 471 доллар, 25-і күні 183, 26-сы күні 471. Мінекей, 50 мың подписчик, просмотр қазір 2 миллион 44 болып тұр. Қазір енді бұны теңгемен көрсетіп жіберейін. Казахский теңге, теңгемен 295 мың 686. Басында 75 теңге, сосын 25 март 82 мың теңге, сосын 26 март 212 мың теңге. 2 күндегі табысы осындай болды. Бұйыртса, енді ары қарай бұл канал не болатынын білмейміз. 50 мың подписчик жиналып қалды, шүкір. 3200 еді осы жерде осы 3 күн бұрын примерно. Енді ары қарай көреміз, монетизация ұстап қала ма, ұстап қалмай ма. Бұл нишада негізі монетизация қосады, просто мен кішкене қауіптілеу, монетизация өшіп қалуы мүмкін жолды жасап жатыр едім, сондай жолда.